Ал өзге тақырыптарға ойыссақ, Алматы облысындағы көлдердің жағасында биылғы шомылу маусымы кезінде 5 суда құтқару станциясы тәулік бойы қызмет көрсетеді. Оған қоса мобильді бекеттер қойылатын болады. Олар негізінен Қапшағай су қоймасында және Алакөл мен Балқаш жағалауында әрекет етеді. Шомылу маусымы басталғалы Балқаш көлінің жағасына келушілер қатары көбейген. Құтқарушылар оларға судағы қауіпсіздік шаралары мен алғашқы медициналық көмек көрсету әдістерін түсіндірді. Алакөлдегі бекеттер қажет техникалармен түгелдей жабдықталған. Өткен шомылу маусымында облыстық төтенше жағдайлар жөніндегі департаментке қарасты құрылымдардың шұғыл әрекет етуі арқасында 100 шақты адам құтқарылған болатын. Құтқарушылардың қызметкерлеріне бірлесіп бірге жұмыс жасадық. Және біздің құтқарушы спасателіміз бар өзімізде. Суға шомылу уақытына дайынбыз. Сарқан ауданы аймақтық жедел құтқару әрекеті жасағының осындай өздеріңіз көріп отырғандай су қайықтарының бәрі дайындығы қазіргі таңда 100%-ға десек те болады. Әрі демалыс аймағының жедел құтқарушылары түгендеп шықтық, барлығында бар.